Қазақстанда бұйыл шамамен 130 миллион түп ағаш егіледі. Көшеттер арнайы зертханада өсіріледі. Мамандардың айтуынша, өскіндерді отырғызу кезінде еш нәрсе назардан тыс қалмауы тиіс. Сонымен қатар барлығы стерилді болуы керек. Әр өсімдіктің арнайы қоспасы бар, өзіндік пробиркасы болады. Ол күн сайын дайындалады. Бір компонент жетіспесе, бірден байқалады. Мысалы, бірден жапырақтар сарғайып, немесе олар түсе бастайды. Сондай-ақ өскіндер мүлдем өспей қалуы мүмкін. Сондай-ақ оның ақауы болуы мүмкін. Не өте нәзікте болып келуі әбден мүмкін. Мен мұнда 8 жыл жұмыс істеп келемін. Сондықтан қай компоненттен кейін қайсысы келетінін жатқа білемін. Қазір зертханада өскіндердің 15 мыңға жуық данасы бар. Олар осы жерден алқапқа егіліп, ал бір жылдан соң еліміздің ормандарына отырғызылады. Бүгінде мамандар Бурабай ұлттық паркінде көктерек отырғызу жұмыстарын бастап кеткен. 2021 жылы осы Бурабай ұлттық парк жерінде 65 гектар жерде осындай қарағай көшеттері отырғызылды. Біздің өзіміздің семенаны өзіміздің немен жинап, тұқымды өзіміз жинап, өзіміз осылай питомниктен әкеп, осылай отырғызып, осындай күту жұмыстары қазір жүріп жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев алдағы 5 жылдың көлемінде ел аумағында 2 миллиард түп отырғызуды тапсырған болатын. Осы мақсатта жобаны қаржыландыру үшін республикалық бюджеттен 22 миллиард, ал жергілікті қазынадан 60 миллиард теңге бөлінбек. Осы күні Қазақстанда 80 миллионнан аса түп ағаш егілген.